Emirates әуе компаниясы ұшағының 100-ге тарта жолаушысынан тұмау белгілері байқалған. Лайнер Нью-Йорктегі Джон Кеннеди әуежайында қонған кезде онда уақытша карантин жарияланды. Кейін 10 адам ауруханаға жеткізілген. Әзірге науқастардан алынған сараптама нәтижелері шыққан жоқ. Дегенмен олардан қызу, жөтел, лоқсу тәрізді белгілерінің алдын ала тұмау диагнозы қойылды. Дәрігерлердің сөзінше 10 адамның барлығының жағдайы қазір жақсы. Жалпы Дубайдан келген ұшақта барлығы 521 жолаушы болған. Тұмау белгілері анықталмаған адамдар үйлеріне жіберіліп, қандай да бір жайсыздықтар сезінгенде дәрігерге қаралу туралы ескертілді.